Эй, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Асхат. Короче, достар, бүгінгі біздің видеомыз өте керемет болмақ. Короче, бүгін біз тек қана басына тисе ғана өлетін картаның кодын сендерге беретін боламын видеоның соңында, әрине. Ал сендер соны каналға тіркеліп және лайктарыңды баса отырыңдар. Олай болса, біз өзіміздің керемет видеомызды бастаймыз. Біз дейтін, короче, видеоны бастамастан бұрын, ал сендер сол видеоны қарап кетіңдер. Қазір мен көрсетемін оны, әрине, звугын азайтып, без авторский музыка қосамын оған. Ал енді сендер сол видеоны қарап болған болсаңдар, түсінген шығарсыңдар деп ойлаймын. Ал енді біз картамызды аштық, енді комнатаны бастайтын боламыз қазір. Так, короче, бізде дейтін карта ашылды. Енді картаның басында өйстіп басталады. Енді өйстіп қазір шамалы күте тұрайық, енді мына қызыл зона бітсін. Так, енді біздің противнигіміз бір рандом адамды шақырып алды немесе подписчик, білмеймін. Короче, енді сендер енді мынандай бір жерлер болады, енді борап жатады. Короче, қазір жаз мезгілі деуге болады, почти көктемнің соңғы айы ғой қазір дейтін. Ну, почти жаз болып жатыр. Ал мына Free Fire, мына комнатаға кірсең де, салқындап қаласыңдар, в общем. Так, енді бізге ана противнигімізді іздеуіміз керек енді. Так, ол противник АФК ма екен? АФК ема, АФК болғанда бізге жақсы болушы еді. Так, о, мына жерде ястреб тұр екен, ястребті алып аламыз. Так, біз ема, терезенің бәрін жауып тастаған. Кішігірім обзорды жасап берейік бұл картаға. Мынау, менің ойымша, екінші этажда. Так, енді ястребпен жарайық, короче, стенаны и көреміз ары қарай дальше. Так, енді жар, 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 ебать, болш, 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 болш. Так, жарылып жатыр. Енді ананы, мына жерді қырып тастай салайын мен вообще. Ой, еба, қырған ба деп едім. Еба, мынаны қараңдар, денесін біраз аттық, қазір тағы атамыз, қараңдар. По идее, уже өлу керек, иә, байқайсыңдар ма? Так, қара, міне, вот, вот, денесін атсаң, өлмейді, көрдіңдер ма? Бұның басын ату керек, басын атса ғана саналады. Так, бізде дейтін мына, короче, мына тупой, білмеймін, неғып тупить етіп жатқан бар ғой, сәл видео деп те ойламайды бұлар. Ебать, енді төбеге шығып алады ғой. Енді мына терезенің бәрі жабық екен, ақпашты мен төбеден секіріп түсе ма деген ойлар болған ғой. Так, енді анау, о, мына жер, ой, еба, бізде пинг ұстап жатыр, енді ренжімейміз. Так, мына сары кетсін сәл. Так, мынау бізді күтіп алып жатыр ғой, сол мынау ми қақпай жатыр ғой. Так, денесіне 67 кетті, қараңдар. О, міне, басқа тисе ғана өледі, көрдіңдер ма? Вот осы карта енді. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталған болатын. Ал сендер өсіңдер каналға тіркеліп және лайк басуды ұмытпаңдар и комментке айди тастауды ұмытпа. Келесі видеода мен саған запрос тастайтын боламын. В общем, картаның кодын описаниядан көрдіңдер, коммент соның біреуіне тастауға тырысатын боламын. В общем, давайте, қош болыңдар.